Саламатсыздар қазақ елі, қайырлы күн құрметті көрермен. Ақынмын, ардың жүгін арқалаған, сабасы сұлу сөздің сарқа далам. Алашым айтыс десе асын қойып, думаның қызығында тарқамаған деп сөз бастап, осы айтыс аламанның көркін қыздырған Қазақстанның халық ақыны Әсия Беркенова, Әселхан Қалыбекова, Қонысбай Әбіліптердің жолын жалғайтын ақындарға сәттілік тілеп, бүгінгі айтысты бастадық. Ұлт мұрасын ұлықтаған жыр додасына Нұр Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларымен қатар еліміздің 17 облысынан 3 ақыннан құралған. Барлығы 20 команда қатса. Басым түскен команданы ұпай беру арқылы қазылар алқасы анықтай. Женілгендер сайысты тоқтатады. Ширек финалға 10, ал жартылай финалға 5 команда өтеді. Осы 5 команданың арасынан ұпай саны ең аз бір команда автоматты түрде додадан тыс қалады. Қалған 4 құрама финалға өтуге бақ сынаса. Сөз сайысында сүрінбей өткен үздік командаға бас жүлде 6 миллион теңге. Және айтыс тәжі асыл домбыра табысталады. Осы айтыста сөз додасына түсетін ақындардың өнеріне баға беретін қазылар құрамымен таныс болыңыздар. Айтыскер ақын Шымкенттегі Батырбек Өтеуов атындағы өнер мектеп-интернатының директоры айтыскер ақын Маржан Ешжанова. Асылтас қоғамдық қорының құрылтайшысы айтыс жанашыры Дулат Тастекеев. Алматыдағы Алатау дәстүрлі театрының директоры айтыскер ақын Ринат Зайтов. Енді әр аймақтан тағы да қандай ел білетін дүлдүлдер бар. Қазір топқа кімдер шығады? Экранға зер салайық. Нұр Сұлтан қаласының атынан Еркебұлан Қайназаров, Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі. Бірнеше республикалық, халықаралық айтыстардың бас жүлдегері, айтыс ақтаңгері. Ерлан Аманғожа, айтыс өнерінде 2004 жылдан бері. 2017 жылы Атырауда өткен халықаралық ақындар айтысында 3-ші орында. 2019 жылы Ақсуатта өткен халықаралық айтыста бас жүлдені еншілеген айтыскер. Дәурен Ысқақ, республикалық, халықаралық ақындар айтысының бірнеше дүркін жеңімпазы. 2017 жылғы туған жерге туыңды тік республикалық ақындар айтысының бас бәйге егері. Қостанай облысынан Айбек Қалиев, айтыс сахнасында 30 жыл, халықаралық, республикалық айтыстардың жеңімпазы. Тұңғыш айтыстың ақтаңгері атағының және құрмет орденінің егері. Сағынтаев Батырлан Жұмабайұлы әр жылдар өткен аудандық, қалалық, облыстық, аймақтық, республикалық айтыстар мен жыр мүшайраларында жүлдегер. Қостанай облыстық меценаттар клубының шабыт сыйлығының егері. Тоба Өтепбаев сөз өнері әкесінен дарған. Бала кезінен айтыс сахнасында. Алғаш рет республикалық айтыстарға айтыскер ақын Айбек Қалиевтің ықпалымен шыққан. Бірнеше республикалық, халықаралық айтыстардың жеңімпазы. Алла деп сөз бастасам кен көсілем, бұл жұптың сөз бастайтын серкесімен. Ассалаумағалайкүм қазақ елі, амандасып алайын ертесімен. Сіздерге дұғай сәлем алып келдім, Ыбырай Шоқан туған жер төсінен. Аман келді күй көскен кең далада, құлындай құлдыраңдап ер көсібем. Ахаң мен жақаң туған қасиетті, тобыл менен торғайдың кең төсінен. Бейімбет Мұхамметжан Испандияр, мақтан атын Елубай серкесімен. Айтысқа берілгені 20 минут, сәлемді қайырайын келтесінен. Әйтпесе біздің елде тұлға көп қой, оны айтсам кеш қозамын ертесінен.
Бидай алтынданың астанасы, мың сәлем Қостанайдың өлкесі. Дәурентай аманбысың бас қалалық, Тырнақшаның ішінде астаналық. Аманба төрді отырған төрелермен етекте еңіреген қасқағалық. Елордадан үш ақын келіпсіңдер, Нұрсұлтан деп өзгені жас қабанық. Үш ақынның екеуі Шымкенттікі, сөйлеймін әр сөзімді растап алып. Қытайдан келген қандас Ерлан інім, сендерді бір жеңіске бастар анық. Үшеуің болмағанда бұл Нұрсұлтан, ағынсыз қалады екен масқара ғып. Бұл айтыстың базарын шын қайнатып, Елордада жүрген біз күнді ойнатып. Мен кеткелі 13 жыл Астанадан, тоқталып бір орында тұрмайды уақыт. Менен қалған есіл жұрт қайырлы болсын, әркімге бұйырмайды мұндай бақыт. Ал Дәурентай берейін кезегіңді, зуылдап зымырандай зырлайды уақыт. Бұл айтыстың атауы асыл домбыра, жататын шанақта күй жырды ойнатып. Өрісінен адасқан қозы құсап, бұл жерде неғып жүрсің сырнайлатып. Жеңіше, қай оңыз жеңіше деп жатыр? Мен өзім Нұрсұлтан қаласында жанкерім. Hey bul jerge, jirek tereye, jetip teldim, belimdi mende buup bekip keldim. Assalamu aleykum selam berip, köbesin kar ölemnin sötip keldim. Neğip jürsün degen ne sırnaylatıp, ayağa nege sonça jekip boldın. Бұл аспаппен айтысқан шалдар азбанан басаңыз тарихтан оқып көргін. Көп байлар көк экраннан танылған деп, мен де солай ниет қып нетіп келдім. Асыл домра береді дегенден соң жасыл сырнай қолға алып жетіп келдім. Бас жүлде қай ақынға бұйырса да жақсылық ойлап ниет етіп келдім. Домбырасы жоқ ақыны алса екен деп өзімше іштей дұға оқып келдім. Ау ол рас, шым қалалық қой түр тұлғанда, балаған бізді өзіндік бір сұңқарға. Ер жігіт үйде туып түзделмей ме, сынығыз деп қайтесіз мың сылтауға. Қазақтың әр даласы туған жерім, сондықтан көп бармайық құрсындауға. Ұзын сөзін қысқасын айтар болсам, Нұрсұлтандық емес қой Нұрсұлтанда. Ау өзімді санап отсам ей топта дөнен, қозы деп қорлағанша мақта дерем. Өрісінен адасқан жан болсақ та, ел ішінде жүрміз ғой ноқтаменен. Айтыста асанғайға атың шығып, жеттің ғой ақтаңгерлік атқа деген. Мен емес сіз адасып жүрген дейсіз, сондықтан Айбек аға тоқта дерем. Түркиядан шықпайтын болып апсыз, топ адамға арнабай топта бөлем. Білуімше білім ап жүр екенсіз, ол білім біздің елде жоқ па дерем. Әр ай сайын айтысқа баратындай, ол жақта жанкүйерім көп па дерем. Көп адам көшіп жатыр Ыстамбұлға, жағдайың жақсарат деп мінақта деген. Анкараның төрінде алшаңдап жүр, ұсталған ұрыларда взяткаменен. Айтпасыма қоймадың Айбек аға, әйтпесе бұл сөзіңді ұятпа деп ем. Сізді ясаң қайғыны ей,
tunguş gördüm. Jer yığınız degen yaqta meren. Biz bulay sırtından bağa bergenmen onların ışkı arpaus küyleri hazır. Sahnadagı sezim tolkuları mülden başlaşa. Adamdan kündü görmey mündü gördüm. Kalayşa bul sözüne sürlügermin. Sırnay menge dombura alam degen armanından angalda usırdı gördüm. Arpa şevip bidaydan önüm almak niyetinge enşiyin bürgülürmün. Мынақта взятка деп уйқастырған өлеңіңнен бұзылған тілді көрдім. Суда жүрсең яқтаға мінесің ғой, теңізге түйе мінген кімді көрдің айтшы. Байқаймын бұл күйеудің беті жаман, жай сөйле қажет болса жеке балам. Қазағымның айтысын насихаттап керек болса Түркияға жетіп барам. Тәжірибе алмасып болашақ пен Түркиядан келді ғой оқып аған. Сонда не біздің жақта білім жоқ па деп маған кінәң тартпа тоқыраған. Жансың ау Қытайдан да білім ал деп айтқанын пайғамбардың тоқымаған. Айқап ағайым байқап тұрсам мына бала Канец Властиді оқымаған. Мойзес Найым туралы дым білмейді, Акуно Авертонды шоқымаған. Ай Дәурен тай айтысып мына жерде сені мен енді қалай отыра аламын ба енді. Таныдым күйі бала райыңды, сынайтып бір байқайын сыңайыңды. Астананың атынан кеп отырсың, сондықтан көрсете біл шынай үлгі. Даңқыңды күллі әлемге асқақтатып, облыстар кіргізді шырайыңды. Қостанай мен солтүстік облыстар нанымен беріп жатыр ұдайынды. Оңтүстігім жіберіп жеміс жидек, батыс қамдар жанармай мұнайыңды. Жамбыл газ Қарағанды көмір беріп, білмейсің қысты күні уайымды. Сыр күрішін Семейдің етімен жеп, қайғысыз өткізесің күнайыңды. Біздің елде үкімет бар ме досы, бар болса неге бұлай құдай ұрды. Облыста ел отыр қалт-құлт етіп, шықпа жаным шықпа деп мұңайулы. Облыстың арқасында шікірейіп, Астана үйренген ғой тыңайуды. Айтып айтпай немене, ей Нұрсұлтан, танымай кеттіңдер ғой құдайыңды ау ба, ей, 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 ей. Тау күйеу деп, саласыз ғой, ей, қолқа бүгін. Оқын оның алмаппыз зор тәлімін. Канец Власти дегенді оқымаппын, біздікі жаян шиын орта білім. Елордан бар қазақтың жанашыры, сенімін бізге халық артадымын. Облысты ойламаса Семейіңнің абай деп қоймайды ғой орталығын. Нарықтың заманында біз түгілі, бар әлем біліп отыр нан қадірін. Құдайын танымайтын болып апсың деген сөзден жөн емес жалтаруым. Танымаса салама жаңа мешіт, сондықтан болған дұрыс ортақ ұғым. Нұрсұлтан жаңа мешіт салып жатса, мешітін сатып жатыр арқалығын. Жөн дейтін ақша жоқ қой сатамыз деп, қайбір жыл шулап жүре жалпауылың. Қабырғасын жөндеуге сонда қалай, Қостанайдың жетпей ме қауқарыдым. Қаймықпай осы жерде, ей, өзің айтшы, қайнаға құдайынан қорқа деген. Жалпы алған кезде екеуінікі де салмақты айтыс болып, аға мен інінің айтысы. Ау танитын,
Musulman bizi rast alla deyip Karatkan kubulağa kaşanda bit Şımkent'in kızın algan cizdemedin Oylaman sizde bırak osalma deyip Jıldoğuğa tasisiz baldızlardı Bolaşağına sebep bosanba deyip Bürüsünüz aytayın özünüzge Niyetimde tyndağınız hoşunda deyip Jañağı meştiñdi jezekem au jabılıp bitiretin asar gerek Baldızlardı salsayşı jumısına Kayın jurtın berme bet kaşan gömek El bop jurt bop bitirmesek bitpeydi goy Qara botpay mendağa kosam gömek Bir deputat ağansa aytarı bolsam Tilegimdi tyndağınız hoşunda deyip Негизи неге соны ей жасамасқа меніңше соны аға жасау керек гигигига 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 Түсінбеймін осы жас балаларға жүректі дайын тұрат жаралауға мешіт сатып жатыр ғой арқалығын деп мені күйеу балам Jalalauda Birev jeke menşigin satam dese Biz doğan satpa deuge şara barma Bir tentektin üs üşün aynalayın Bolama kalın geldi karalauga Astanalık mäsimip kökeñizdi Teñip maqtap jürüşen karanarga Kankarda kandı asap uyusturup Halıqtı itermep bet karajarga Елдің тәуелсіздігін бәс кеткен, сіздің сол көкеңізде сана бар ма? Мешіт сатқан ағамыз тәуірлеу ғой, отанын сатқандарға қарағанда уай. Міне өздеріңіз куә болған Нұрсұлтан қаласы мен Қостанай облысы ақындарының арасындағы алғашқы сөз сайысы аяқталды. Aybek ben Dәуренin arasındağı söz barımtasına Qazılar Quramı qanday uaj aytat? Ademi, Әуен Sırnay'dan sänimen kömkerilgen aytıstın kuvası bolıp otırmız. Osı närseni körerminge jetkizip bergen Дәурен Ысқақ aqınğa alğısımdı aytqım kelet. Jalpı bugünkü söz barımtasına keletin bolsaq, aytıstın aqtangeri Aybek Qалиев aqınnın Her bir aytkan uajı de, javabı da, sätteri de bu aytıs barısında artık çıkan öz basım körüp otırım. Sonuçta da men öz dosımdı Aybek Qалиев bolup. Jaqsı rahmet. Marjan apay. Endi mınau qaşanda ädildik şındık jeñet. Sol ädildik pen şındıktıñ aq bayrağın biikke köterip jürgen Aybek bawırımız bugün de özünün sol biigine tüsken joq. Aybek ben aytısı degen attıñ özi Дәурентай sağan ülken baxıt koy dep oylayım. Sen de osınday jaqsı ağalarının qasında jürip jetile ber. Men dawsımdı Aybekke berem. Rinat ne deyip? Şınnın aydı Дәурен jasıratın joq. Sazı, maqamı barlığı jaqsı keşek o Nartaylardan qalğan. Әбдікәрім Манап, Жәкен Омаров, Көппай, Сырнаймен айтысқан ақындар көп қой бізде. Мандалинмен де айтысқан ақындар бар. Сондай мақаммен, сондай қарқынмен келген кезде ойлағам кішкене ең болмаса бір жерден бір Айбек ағаны шалып жаңағындай қиындыққа салатын шығар бізді деп. Жоқ, ондай ешқандай жаңалық болған жоқ. Айбек ағамыз өз биігінде, сондықтан бізді де қинаған жоқ ешқандай. Бұл жерде дау жоқ шығар деп ойлаймын. Айтыстың ауанын көрген адамға. Айбек Қалиев. Міне. Рахмет. Сонымен Айбек Қалиев өзінің командасына ұпай санымен олжаланды. Жеңіс құтты болсын. Қалған ақындарға сәттілік тілеп, келесі жұпқа кезек берейік. Нұрсұлтан қаласын шыққанын қалаймын, бірақ Торғай облысында қимайды екесін. Жаратқан айырмаған бағырыстан Алатау биіктерге алып ұшқан Ассалаумағалейкім ағайынға Басымыз аламанда жолығысқан
жиналып 20 өңірдің ақындары. Көрісіп бірін-бірі сағыныштан. Атынан қостан айдың бізде келді, қазаны қайнаған ел мол ырыстан. Дегенмен қарт торғайдың баласымыз, қырандар даласына қонып ұшқан. Сондықтан тағы да бір сәлем бердім, киелі торғай деген облыстан. Сөзімді тыңдамайды керенесіз, сөйлейін кекесінсіз, келемешсіз. Атынан қостан айдың келген менен, айтыста торғай демей сөйлемеспіз. Ашылған үш облысқа енбей қалдық, ағайым бұдан кейін не демексіз. Еленбей ескі Қазақстанда да болдық қой жаңаға да не керексіз. Бәрібір торғай деген облысбыз, мейлелерсіз, елемесіз. Ең алғаш ақ патшаға қарсы шығып, жасқанып жаудан қашқан елемесіз. Тудырған Ахымет пен Міржақыпты, әркім бер шыға берер төр емеспіз. Қатардан қалық болсақ тағы қалық қойған, намысын жатқа берер жер емеспіз. Орнымды тарихтағы алып қойған, сондықтан ешкімнен де кем емеспіз. Ереке желіп келдің желдей міне, жырларың жан дертімді емдейді ме? Ассалаумағалейкім сәлем бердім, ақынның жасын сыйлап сендей міне. Қайтейін жеке бастым жырын жырлап, әр адам өзін жұрттан кем дейді ме? Айтайын алдымен елдің сөзін жеткізейін, өзіңдей жолыққанда деңгейліге. Жақында Торғай облысы ашылсын деп, Шертібек шерулетіп шергейді де. Биліктің бір адамы келмеді ғой, жоғалды олар бізді көрмейді ме? Ақорда бір жауабын бермеді ғой, Торғайды күштен қалған ел дейді ме? Қаһарлы қантардан соң басшы біткен дегенге бейбіт шеру сенбейді ме? Осыған нағыл дейсің ерке бұлан, тасымыз жоғарыға өрлейді ме? Облыс ашыла ма, ашылмай ма, қайтарып береді ме, бермейді ме? Атынан Нұрсұлтанның келіп тұрсың, бәріне жауап берер ер деймін де. Ақындар кәкір шүкір топқа түсіп, атынан Нұрсұлтанның сөйлейді ме? Ассалаумағалейкім, 20 аймақ алдымды кес-кестемей аш жолмаған, шайқалтпай шаңырағыңды ол сақтап қалған. Мың сәлем бағаналы бас тордадан, игай, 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 ахау қайре, ай. Ай өмірім тартыстарға қай тола болды, жеткенім алтын емес қола болды. Хабардың көрсеткені бұған дейін шоу болды, шошаңдаған мода болды. Келмей-ақ жүр екен ғой берік уәли, келді де айналасы дода болды. Жеті қазына менен асыл домбыра, бір маусымда қос бірдей дода болды.
Kuvangandan kuşaktap domburanda aytkanım aytısına o da buldu. Kendi aytsan sol geledi demeyişimi. Oy toba oz aytıs da o da buldu. Kodayga toba toba ey dey birbim. Kodayı kürşimizde toba buldu. İga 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 igigigo igigigo. Ay kuramı kostan aydın kuvat dedi. Talaylar astananı cıgat dedi. Assalamu aleyküm toba bırav bağırım. Aman ba tobul torgay şuvah deli. Kiyeli torgay deydin oblıstan. Selim dep ayttın ölen kurap degi. Yendi gep aşasın ba aşpaysın ba. Deysin koy os aytısta sınap meni. Üç bir deycan oblıs aşılganda ağandın işte getken bir ettiğini. Torgayımda oblıs bolsa debim. Şeruge şıkkan deldin şubap köbü. Aşbağasın arnayış bir şendiden. Sebepin körbedik sorap tegi. Ahan men jahan tuğan oblısqa. Topırakka obulus aşu bizge murat dedi. Oylan bayak tastay aşıp tastay salarek. Oylan bayak mesele bolup dur koy bırak dedi. Obulusqa jetpeydi halık sanı. Köbüsü köşüp ketken jırak dedi. Ol tügül yen patriot oy tobası da. Bol günde Astana'da turat dedi. İga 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 igigo. Oy akeli balavlarda, calavlarda Kostanay jiberip davu jaravlarda. Sendir men aytısasın degenden son. Karta men araladım eraudandı. Bayağı kus morunnun mağayınan kezdestirdik köp palpaq tanavlarda. Ey Lisaковский менен Рудный жақтан байқадық қысырулық жалауларды. Денисов Федоров дейтін аудан барау. Қоймадық 30 жылда манаурауды. Осыларды қазақша қылмаймысың. Дегенше мынау қалды, анау қалды. Барғылан деп жүргенде ой жоғы бұсты. Жоғалды бармаңдаршы барауданды. Ягига гакко, ягига гакко. Денисов деген шіркін неткен атау ел жіріп кететіндей іш тартқанда. Лисаковскінің осы мектебінде қазақ тілі пәніне ұштат бар ма? Немене бәлеттарды қойғансыңдар бабамның ізі қалған қыстақтарға. 30 жыл өзгертпесте ой әспет дейдін. Федоров арғыннан ба қыпшақтан ба? Айга, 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 зарын халыққа емес билікке емес тарабында соларға бағыттап жатыр екен. Ерекен ер намысты бүрік тұл ғой. Ақыл мен айналасын шолып тұр ғой. Федоров Денисовті жырға қосып төбемнен қара бұлттай төніп тұр ғой. Сөзінің бір гәбі бар дегенменен, ойының астарынан соңықтым ғой. Айталмай қазақ ба деп Федоровты, арғын ба қыпшақ ба деп келіп тұр ғой. Алаштың сөзін сөйлер ақтан керің, қазақты ұру-ұруға бөліп тұр ғой. Аудандар қазақ шатау алалмаса, алтауыз алалықтан зорықтың ғой. Бір ұлтты арғын қыпшақ деп бөлетін, бірліктің жоқтығынан болып тұр ғой. Ерекең біз жайында жырлай кетті, мәлімет сыртымыздан жинай кетті.
tobanı Astana'da turgandıktan deydi koy Torgayında turmay ketti. Jürgem jok jetiskennen el ordada tolgantar bol bir emes mıñjay köpti. Hükümet bizge tıptı beyjay qarap moyının bir burulup burmay ketti. Üylerin üyündüge aynaldırıp ajarı arkalıktan jurday boptı. Torgaydın töbesinden zımran kılap jıparlı jusanı da uday boptı. Oblıs aşılmauğa bastı sebep halıktın sanı az bop tur koy depti. Onaudan bolgan burun oblısımda halıktın sanı 400 mıñday boptı. Ak bülüp Kostanay men Akmolağa tonuğum allaylangan suday boptı. Jarğayın jaksı menen kıymaudanı Torgayım jaksı edi dep kıymayı getti. Torabı 900 joldın esiledi esil jurt mandayıma sıymayı getti. Kaytarıp berse eger osa osıllardı ereke Ağordağa kim koy depti. Ereke el deysiñder, jer deysiñder, aytsa toptıñ aldıñ bermeysiñder. Özine bir ısınıs aytayınşı, nege osı Kostanayğa kelmeysiñder. Aytsa kelgen kezde audandarıñ Lisakop, Rudney dep söyleysiñder. Ol jaqta otırğan az kazaktardıñ köñilde kaygı munun sezbeysiñder. Jağdayın oylasañdar tutas eldiñ aldımen älsiz jerin körgeysiñder. Ormanday orıstardıñ ortasına nege osı jumıs istep körmeysiñder. Ay ay ay. Astana jaynağan el jasıl jedep kazaktıñ ul men kızı aşık jeret. Jetedi ol jaktıñ da meselesi şeşuge endi kança asır gerek. Birinşi meselesi keptelisi köşede köp jürüden kaşu gerek. Ekinşi meselesi üysüz halık amal jok nesiyege resim demek. Üşünşi meselesi üş ausımdı mekteptin kıyındığın şeşu gerek. Al osı meseleni şeşu üşün mınanday amal ayla təsil gerek. Olcaqta halıq sanı köp koy qazır erkimde öz oblısına tasu gerek. Mısalı torğaylıqtar tolıp jürmiz sanımız basqalardan basım demek. Qaytaru üşün bizde tuğan elge aldımen oblısı aşu gerek. Ay ay ay. Ağımının oylağanı kaltas emez, bayağı jartas sol bir jartas emez. Qayta qayta obulıs aş deysin oy, bul jalğız bir adamın kol qaz emez. Şükür qazır törüngde öz qazağın, otur qazır bayağı kısır onun kan qaz emez. El tağdırın şeşetin adamdar var, bul nerse qos ağımının ortas emez. Kazakistan kartası aynalayın oyunun 36 kartası emez. Obulıs degen sağan ey aşıp jauıp oynaydın Zayıtıp'tın partiyası emez. İga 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 iligoy iligoy ağıl haydi oy korgaysın namısındı sen de şıgıp korgaymın namısındı ben de şıgıp. Torgaydın jurtın elge kaytar deysin özün şey el aldında ken gösülüp. Özünge özge jurtı kaytar desen mınavın barıp durgan pendeşilik. Köşüp gelgen halıkka ket demeymiz koyarsın osu jolu sen keşirip. Azat elde koku bar er kazaktın törödöy boluğuna törge şıgıp.
Қостанайды қазақы қыламыз деп жатырмыз анамыннан ел көшіріп. Жан жақтан ел көшіріп жатқан кезде кетіпсің семьяңды сен көшіріп. Ей, сәлсендей жас балдардың кесірінен шаруамыз жүрмей жатыр. Өрге шығып тақылдап сөйлеймін деп таңдайыңмен тасқа кеп соғыласың маңдайыңмен. Қостанайға жұмысқа кел деп отсаң әуелі өзің бармай бармайын мен. Торғайдың елін бізге көшір десең бірінші онда сені таңдайын мен. Ей, еліңе бар халқыңа қызмет қыл жақындатып алысты шалғайың мен. Ой тоба, ауылыма барам десең мен саған ондасыңыз арнайын мен. Арқалықтан ары қарай бос үйлер көп, пәтер жалдап жүрмейсің саруайым мен. Мектептің де ол жақтан саған сағат көп тиеді, мектептің де білем ғой жағдайын мен. Бір класта бес бала оқытасың, қолыңа шыбық ұстап талғайың мен. Қаланың кептелісі мезі қылса елге бар егін қамда мал жайың мен. Полиция түк пробка түгіл полиция таба алмайсың, есілді шарласаң да жарғайың мен. Жапанда жалғыз өзіңе рахаттанып қай-қай жүрмейсің бе комбайым мен. Қадырың туған жердің білген жандай, менікі басқа болды мүлдем жағдай. Тобаны қайта-қайта кінәлайсың, үйіңді тартып алып кірген жандай. Сөгесің торғайыңа қайтпадың деп, өзің бір Түркістанда жүрген жандай. Не бопты Астанада тұрып жатсам, келдім ғой Елордаға сізден қалмай. Ай, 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 ай. Ереге тақылдаған таңдайың бар, жұлдыздай жарқыраған маңдайың бар. Келгесің Астанадан, басқаладан, өзіңе айттым барлық жағдайымдал. Сен болсаң сабыр сақтап күттеймісің, менің де көңілімде сарвайым бар. Тобаны керек десең келек етіп, дейсің бе комбайынға сен дайындал. Миллиардтап астық орған кең алқапта, жүр қазір жалғыз жарым комбайындар. Сол жалғыз комбайынмен орып берген анды да татып жүрген таңдайың бал. Шаруасы шатқа аяқтап кетсе дағы, торғайдың туын жықпас нардай ұлдар. Нардай ұлдар, миллиардтап астық алған арқалық пен миллиондап мал өсірген торғайым бар. Көп нәрсе сұрамаймыз егін егіп десеңдер, сол өріске мал жайыңдар. Кезінде болып едік сондай жақсы, қараусыз қалған қазір хал жайым бар. Ереке көшті бастар көкесің ау, өзіңді дұрыс болмас өтесің ау. Бұл күнде Ермановтың оң қолысың, бастыққа айта алмаймыз төте сұрау. Айтыстың саятасын жүргізгенде иненің көзінен де өтесің ау. Ширығып біз айғайлап жүрген үсті ширатып шымжы бекті есесің ау. Жегенің білгізбейтін жылым құрттай, жымиып отырып ақ шешесің ау. Ринат партия шамын дегенің шесен осы одан бұрын өсесің ау. Жүкеңнің орның басып түбінде сол, одаққа төре қазып
кетесін ауа, ай, ай. Сонымен қадірлі көрермендер, бұл айтыс біраз жерге барды. Ақындардың алдынан арқаңан келіп зорға тоқтатқандай болдық. Енді қазылар құрамы, көп сөзбай сізде түйінді байламдарыңызды айтсаңыздар. Не айтатыны бар енді көрерменді айтқан шығар біз үшін. Еркебұланның басымдығы барлығыңызға көрінген шығар. Бос қойдырға айтпай қояды. Бұл тоба осал деген сөз емес, айтыстың шарты солай болғаннан кейін бос айтысты Еркебұлан жеңді. Дұрыс, талдауды қажет етпейтін осындай айтыстар болады. Еркебұланның басымдылығын бүткіл ел мойындап отыр. Оза бер бауыр. Рахмет. Мен де әріптестердің сөздеріне қосылам. Бұл енді сөз жарысында Еркебұланның озық екені көзге көрініп тұр. Міне, Еркебұлан мен Тобаның арасындағы айтыстың бағасы осылай берілді. Сонымен екі облыста ұпай саны бірде бір. Енді келесі жұпқа шығатын ақындарға сәттілік серік болсын. Мен үшін өлең құмар көрермендер теңізде маржан сүзер талғамдысың. Өмірге жырмен келіп, жырмен кеткен халықпыз қасиеті заңғарлышың. Өлеңді тауға жазған, тасқа жазған, сезген дүрлер баянсыз жалғандысым. Бесігінен өлеңмен тәрбиелеп, сіңірген ұрпағына арлар күшін. Бомбыра мен қобызға үміт артқан, көргенде қақарасқан қаннан қысым. Өлеңменен өрнектеп тарихында жырмен жазған даланың заң жарғысын. Мен осы өлең үшін сіздер жан аямай тұрғызған ардам мүсін. Сақ бабам салып берген салтты сүйіп, сақтаған қазақтықтың бар болмысын. Әгегім, әгегім, ай. Бұл дөлің, туман дөлің, бұлыт дөлің, салт дөлің, дәстүр дөлің, ғұрып дөлің. Айбекпен айтыссам ба деп ойлап ем, осылардың барлығын жіліктеген. Аяған бірақ маған сені берді, осы деп соңым мерген біліктерін. Мен айтпаған шындықты айтар деді, ақиқаттың қадырын біліп терең. Тілді айтар, тіліп айтар, тірлікті айтар, ұрлықты айтар, ұлықтар үгіттеген. Қанды айтар, қаран айтар, қаңтарды айтар, қайғын айтар, көңілде күдікпенен. Аяқта айтар адымын ашалмаған, саусақта айтар білекке бірікпеген. Дегесім бәрекелді айтық белдім, осында аяқ болар деп жігіттеген. Үміт желге ал сенім селге кетер, көсілмесін күлте жал күлікпенен. Айбекте жетік ұста соққан қылыш, кетік бола қоймас деп үміттенем. Әгегім, әгегім, ай. Масан қайтқан шайырдай мәйханадан, етпейтін уақыттың қайқан алаң. Армысың батырландай сұр бойдағым, 30 жылы өткенім байқамаған. Сопа басың сопайып әлі жүрсің, үйлену көтеріліп ойсанадан. Қыргүйек келе жатыр алдымызда, сарғаяр тау мен дала байтағанам. Бұғының ауыз шайқар айы ғой ол, керім түнде мүйізін айтараған. Осы айда бас көтеріп бабына кеп, маралдарын жинайды сайсаладан. Үйірге түсіп ұрпақ көбейтеді, пайдасыз болса саған айтамаған. Барында жастығыңның қарманық бал, тазтаранып болғанша тойтараған. Қазақстанын көбейтіп керек бізге, дұрыс қой ата жолын қайталаған. Қыргүйек турасында нағып айттым, жөн болмас бұл сөзімді жайсанаған. Бірақ бұл қыргүйекті түсінбейді ау, 30 жылда аузым бір шайқамаған. Әгегім, әгегім. Батырлан деген Торғайдың атынан шығыпты. Ғалым кісі ғой бұл кісі, зерттеуші.
Қазірше екі облысқа тең болып тұр. Ау ереке айтқаныңа алаңмын мен. Ағынсың 60 түрлі амал білген. Бұтағы бұл шарпыған бұғыдай боп есіңге түскен екен марал бірден. Бұл ұқсып бұлан кердей жүргенімде баттыма бойдақтығым саған мүлдем. Үйленіп үй болармын менде бір күн бұйырса тағдырымнан адал жүлдем. Күйектің жайы күйек, күйік бола қоймас. Үйткені бұғы емес адаммын мен. Мейірлі махаббатпен қосылмасаң түспейме құр түйсіктен бағаң бірден. Бұл оны қайдан ұқсын аузын шайқап бұғығанын ішкендей жарап жүрген. Ең ұлы сезімдерді төмендетіп, күйекке түсу ғой деп санап жүрген. Сезіммен қарайтұғын махаббатқа, нәпсінің көзіменен қарап жүрген. Торғайдан келген тоба да, батырлан да екеуінің өлеңдерінде ұқсастық бар байқадың ба? Ассалаумағалейкум арлағайын көңілім сен дегенде сабылады. Қостанай Астана мен жұп болып біз белгілім мұның да бір мәні бәрі. Түпкірлеп ойласаңыз оның мәні қазақтың әнұранынан табылады. Алтын күн аспаным мен алтын дәннің даласы деп басталар әнұраны. Алтын күнді аспаны арай төккен Астана бар қазақтың шаңырағы. Алтын дәннің даласы ет Қостанайым сары алтыннан кем емес сары дәні. Ендеше ел алдына біз шыққанда таңғалып таңдай қақсын бәрі-бәрі. Әр қазақ айтып жүрер айтыс болсын әнұранның өзіндей мағыналы уай. Ай көп сөзді естіп өсіп көнелерден. Ағынның біреу ерлан өлең емген. Сакура деген кітап шығарыпсыз жырларың шешен тілді шебер өрген. Затында мін жоқ екен жазғаныңның атында бір гәп боп тұр не дегенмен. Жусан исі аңқыған жырларына жапон жатты бұл ерлан неге берген. Тым болмаса қазақшат қой алмасың, ақын боп танылсаң да сен өлеңмен. Жапонша сакура деп не таптыңыз, жебесең өз тіліңді жебеген жөн. Сен қазір Қостанайды айтасың ау, кетті деп қазақ тілдің беделелден. Өзгеге мен қалайша үлгі айтпақпын, өзіңе жетпей жүрген өнегемнен айын. Ерлан кітабын әкесті ғой. Сакураға, заты қазақша болғанмен аты қазақша болмай тұрды. Жер дүлің, өзен дүлің, тастау дүлің. Атқан таң батқан күннен дастан көрім. Тағы да сол кітаптың аты жайлы. Баяғы сүрлеуменен бастал дүлің. Мен оған бұрында көп жауап бергем. Себебін оқтырғаннан сасқан жоқ ем. Әңгіме атын демес затында дүр. Жүргім жоқ өз тілімді ластау менен. Аты қазақ болған мен затым мазақ. Көп бізде үйірінен қашқан дөнен. Поэзия ортақ қой адамзатқа. Келеді оны тарих растау менен. Мысалы көмер жырын әлемдегі өркені ет көзіне бастау көрім. Шекспир адамзаттың сүйіктісі. Сана мен қарамасақ мастау керең. Ат емес адамзаттың ұлы бол деп Данабай ұғындырған жастарға кең. Сен болсаң тілімдегі дертке бұрып жарға қарай сүйрейсің жасқау менен. Көсілген арғымақты салыстырма жемжеген мәстектерге астау менен. Бақаның қиялы мен өлшейтіндей құдықтың ауыз емес қой аспан деген әбігім әбігім. Сағым бен сайын дала сарай мекен. Әр атқан таңын нұрлы арай екен. Қоңыраңды мысалға келтіріп ем. Батырлан нәпсігоны санай екен.
Олардыкын тек кана нәпсі деме. Тірлігі түсінгінгі шарайын екен. Өмірі өнім өнегі боп адамдарға даламда жүр ғой қазір талай бөкін. Елімізде қиықтың сан артты деп министр неге санын сабай декен. Қиықтың көбеюі себебі бар. Сол жайлы өлеңімді қадай кетем. Біреуінің ылағы қалық болса, екіншісі емізіп қарайды екен. Сондықтан арасынан жетім шықпай. Сан болып қосылуға жарайды екен. Бір-бірін бауырына басады екен. Бір-бірін жақынына балайды екен. Ал біздің ортамызда іркі болып, қасірет уын жайған маңайға кең. Қанчалаған отбасы қақ жарылып, тағдыры талқыда жүр талай бөпің. Жалғыз басты ана көп бұл күндері ортасына болатын оңай бөтен. Өгей жетім ғұмырды аяқтатып, көбейетін күндерге қалай жетем. Біздің елде тастанды сәбилерден, киіктердің ылағы тәләйлі екен. Айсыздағы баршындықты Айбек ағаның тілімен ғана естігім келеді. Осы Торғай облысы шыққан қалады. Алпыс қанат, батырлан бала кепті жан құшқалақ. Сақал қою үлгіңіз өзгеше екен. Оқсайтын өзге ағымға нанғыш қанақ. Түріңізден біреуді елестетем, дәп баса алмай тұрмын дәл нұсқалап. Біз досы өзін құсап сақал қойып, әрекет қылғандар көп алғыс қажат. Ақыры тайып тұрды ортамыздан, қалықтың кегін қозғап, қарғыс қағап. Кім білсін сенде шетел асар медің, анықтап әрізіңді аңдытсанақ. Сақалың бұдан көрі сәл ұзарып, балағың болғанында сәл қысқарақ. Әгейләгім, әгейләгім. Ой, сөзіңді кәдімгідей күшке балап, алыпсын қатты айтатын іске жарап. Шыным мен уайым болды көпшілікке бұл күнде ұзын сақал қысқа балақ. Ал менде бала ұзын сақал қысқа. Қойсаңшы дұрыстап сол тұсқа қарап. Әз-әзіл көрсеткендей әзіл үшін алдыңды тұрған жоқ қой дұшпан орап. Кім жігітті ойлайсың екеуі? Жерпілдеп жеке басты айта берінбей. Батырлан ба? Батырлан. Екеуі тең болып қалды ма? Бірақ енді Ерлан аға жеңетін сәл. Деңгейлес ақындар ма? Деңгейлес қой. Күмәнсіз дүниені күдіктетіп, құр босқа не қыласың қыстан алып ай. Ай сақалмен балақ болып салған әнің, біздің жай боп тұр екен аңдағаның. Әл нәрседен күдікті санасаңыз, мен сенің сөздеріңе таңданамын. Бір күдікті дүниені мен айтайын, елдегі болған барлық жанға мәлім. Жақында Астанада мешіт ашты, қалың ел қадап тұрған бар жанарын. Орта-Азия көлемінде естіп тұрмыз, дәл сондай зәулім мешіт салмағанын. Қанша елден қанша діндер қонақ болды, мен бірақ мына жайға таңғаламын. Бас мешіт ашылғанда қазақтағы бас мүфтейдің көрдік қой бармағанын. Ойласаң күдікті жай осы емес пе? Әрине біледі ғой Алла бәрін. Астанада осындай жай боп жатса, басқаларға жасайтын бармамалың. Елорданың атынан сөйлеп тұрған ереке бұдан қандай барға барың. Алды менен осыған жауап берші, аңдымай батырланның әр қадамын. Тобада және екінші кезекте екінші шықты айтысқан Тобада Торғайдың Махаммен шықты ғой. Ол да бір айтысқа деген жаңа шылдық. Жетпейді деп ойлаймын арманына, сатып алам дейтіндер Алланы да. Бас мешітке бас мүфти бармады деп, жол болсын айналайын зарлауыңа. Менімен не қатысы бар деп тұрсың Астанада зор мешіт салғанына. Буынсыз жерден пышақ салып тұрған
Мен сенің таңғаламын талғамыңа. Ашылуға бас мүптей бармай жасса, ашуға ең бастадан бармады да. Мешітке кімдер келіп, кім кеткенім мен біледі дейсің бе анық сыра. Себебін білгін келіп бара жасса, салдырған адамынан барып сұра. Әгігігім, әгігігім ай. Бергесін қолыңызға тізгін жырын, адаманда тәптәуір қыздың бүгін. Батырлан осы менен доғарайық сайраттық шамамызша түз бұлбұлын. Өткен жыл ыбырайдың тойын жасап, егейін көрсеттіңдір біз күлгінің. Ахметтің 150 жылдығы деп бірісің ұлы тойға қызғындының. Артынан өзіңнің де тойың өссін, тыңдайтын шағын ғой бұл қыздың мұңын. Бауырым атың енді ер салмасаң жаз өссе таба алмайсың күздің гүлін. Атап өтіп жүрмесін келешекте сұр бойдақ ғұмырыңның 100 жылдығын. Әгігігім, әгігігім. Ай, ереке бойдақтығым шындық еді. Қайталап айта беру үлгім еді. Бойдақтығын жүз жылдығын тойларсың, бойдақтықтың жүз жылдығын тойларсың деп, бұл неге сон шәжуа қылды мені. Жүз жасқа бұл батырлан келіп жатса, оған дейін үйленіп үлгіреді. Дегенмен мына жайды ескермепсіз, ініңнің де бар шығар бір білері. Менен көрі жас үлкен ағам едің, бұл өзі тез ақ өтер тірлік еді. Мен жүз жасқа жетем бе, жетсем дағы, сен оны көресің де, кім біледі ауай. Ай, елемей, азымызды, көбімізді, Астана танытып тұр оңымызды. Басқаладан келген саған қатты айтып, тілеп алып жүрем бе сорымызды. Алаштың асқақтаған ордасы деп, Астанаға берейін жолымызды ауай. Міне екі облыстың намысын қорғап, әдемі айтыс жасап, елорданың атынан біраз өзінің ойын толғаған Ерлан Аманғожа мен Қостанай облысынан келген Батырланның арасындағы сөз сайысына куә болдыңыздар дегенмен қазылардың шешіміне назар аударайық. Құрметті көрермендер, әдемі бір айтыстың өткенін көрдіңіздер. Ерлан шыққан салып, жақсы бір әдемі ойлармен Батырланның аузына тіпті сөз салып беріп отырды. Батырлан алғашқы кезекті жақсы бастаған мен, сол айтыстың ортасына қарай Ерланның ырқына көніп, өзінің біраз сөздерінен жаңылып, жеңісті Ерланға қолдан берді деп айтуға толық хақымыз бар. Ерлан жеңіске жетті. Дулат мырза. Енді айтыста бар нәрсе ғой. Ақындар өздері жолын беріп жатқан кезде түсінікті, сондықтан да Батырланның өзінің жаңағы жеңілгенін мойындап жолын беріп отырғанына біз де қосыламыз. Сондықтан да бұл жерде жеңіс Ерландық деп ойлаймын. Міне, Батырланның өзі айтқандай, жөнімен, жолымен ұпайсанын елордалық командаға дәстүр жолымен табыстағаны белгілі. Елордалық айтыскерлерді құттықтаймыз. Өздеріңіз көп болғандай, бүгінгі айтыста жүрекке жылу сыйлап, көңілді толқытқан небір асыл сөздер айтылды. Яғни командалық сайыс бойынша елорда мен Қостанай облысы ақындарының арасындағы негізгі балдық жүйеде елорданың ақындары екі ұпай санымен озды деп айтуға толық мүмкіндік бар. Хабар телеарнасындағы Асыл Домбыра мега жобасының аясында келесі сенбіде біз сіздермен қайта қауышпақпыз. Аман сау болыңыздар.